Бала кезімізден ханшайым болуды армандамаған қыз, батыр болуды армандамаған ұл болмаған шығар. Біздің әлемімізге дейінгі ертегілер әлемімен ортада алтын көпір болып жүрген мамандықпен танысқыңыз келе ме? Кеттік онда. Саламатсыз ба, Сандуғаш, қалыңыз қалай? Бүгін біздер әлемге сіздің көзіңізбен қарауға келіп тұрмыз. Сәлеметсіздер, қош келіпсіздер. Қуана-қуана сіздерге көрсетейік жұмыстарымызды. Неден бастаймыз, не қызық сіздерге? Біз тамашалайық онда. Сандуғаш, енді жұмыс орныңызбен, цехіңізбен танысып кетейік толығырақ. Немен жұмыс істейсіздер? Иә, енді әрине бірінші уақыт бізде. Бірінші орында бізде түктеу зонасы деп айтамыз. Ол мынау арнайы түк. Бұл тек қана жаңағы киім тіккен кезде аса қажетті түктердің бірі деп айтса болады. Ол біздің енді жалғыз мандайлар емес, енді көптеген нелер бар. Арнайы құрал жабдықтар бар. Мынау мысалға бізге жең түктеуге. Ағаштан әдейі арнайы дайындалған, иә? Арнайы дайындалады. Жеңдерді сіздердің әсіресе ер кісілердің жаңа рубашкаларын түктеу өте қиын. Соған арналған түктеу зонамыз осы. Сандуғаш, сіздің мамандығыңыз художник по костюм дизайнер. Яғни костюмнің суретшісі. Ол кім? Ол мен. Сіздікеніңіз біліп соны ашып түсіндіріп өтсеңіз бізге. Художник по костюмам суретші. Ол біріншіден суретші. Жоғарғы білімді, ой өрісі жоғары. Сезімталдығы, бақылаушылық, қабілеті мол адам, инженерлік құрастыру, қабілеті ол жаңа тәжірибемен келеді ғой. Ал енді осы жолға, осы суретшілік жолға, осы мамандыққа қалай келдіңіз? Бұл мамандыққа енді кішкентай кезімде армандаған әрине әнші, актер болу негізі болатын. Қазір енді актер сол әншілерді киіндіріп жүрсіз бе? Енді өмірдің ұшқынымен байналып келіп осыған келдім енді. Енді әкешем рұқсат берген жоқ. Басқа мамандық таңда дегеннен кейін екінші мамандығым осы дизайнер болатын. Өмірде тәжірибемен әрлі-берлі жүрген кезде енді айналып келіп, соған келіп тұрмын ғой, әншілердің қасына. Әншілерді киіндіріп жүрмін дейсің ғой қазір. Иә. Енді жалпы осы мамандық өзіңізге қызық па қазір? Қызық болса, несімен қызық жұмысыңыз? Әрине қызық. Біріншіден өзіңді қамтамасыз етесің киіммен. Ешкімде жоқ, талғамы ерекше, ішіңге ұқсамайтын киімдерді өзіме бірнеше сағатты тігіп аламын. Ол студенттік кезден бері қарай келе жатқан. Жаман эконом. Иә, эконом. Біріншіден ол елден ерекше боласың. Сосын екіншіден бүгінгі күнде барлық зат қымбат болғаннан кейін ол эконом жағы да бар әрине. Және өзің жасаған жұмысыңды кейін сырттан сахнадан қараған кезде керемет ләззат аламын менің жұмысым деп. Мынау біздің киімдерді пішкен кезде арнайы лекала жасаймыз. Егер бірінші қағаздан жасап аламыз. Егер бірнеше киімдер болатын болса, бізге ол өте ыңғайлы, себебі бүгін тіктік шапанды, бір аптадан кейін тағы да осындай размерлі келесі шапан тігеміз, сол себептен бізге ыңғайлы зат. Ол лекала деп аталады. Қазақша айтқанда асай мүсей деп айтады. Фурнитура. Фурнитура. Фурнитураның түр-түрі бар. Ол бірінші жіптен басталады. Жіпсіз ешқандай біз маталарды қоса алмаймыз өзара. Кез келген цехта осындай жіптердің түрлері болады. Әр түрлі түсті. Түсі де әр матаға байланысты сол. Әрине. Күнделікті киімдер мен сахналық киімдердің айырмашылығы, сахналық киімдер ол аса әшекеймен жабдықталады. Тастары бар, темір терсектері бар, моншақтары бар, әр түрлі, түрлі түсті. Ол сіздердің мысалға жасайтын адамдар көрмесе, басқа адамдар біле бермейді неден жасалатын. Бірақ сахнадан әдемі болып көрінеді. Жалпы енді осы мамандығыңыздың бір қырсыры дейтін бар бір үш басты қағидасы қандай? Осы суретші, художник по костюм болудың, жаңа дизайнер болудың бір басты қағидалары. Біріншіден талғам болу керек. Талғам, түстерді сәйкестендіру, киімдерді бір-бірімен құрастыру, құрастыра білу, ол жаңа бірден келе қоймайды, оны оқыған кезде тәжірибемен кейін келе жатады. Сол
ойлау қабілеті жоғары деңгейде болу керек. Ойлау қабілеті, егер қанда бар болса, оны кейін ашып дамыту тезірек болады. Әрине, ол адамның бойында болмаса қиын деп тұрсы ғой? Болмағанның өзінде оны кейін оқытып, үйретіп алуға болады. Түрлі-түрлі тігін машинкалар, иә? Тігін машинкалар, иә. Оларда жаңағы бытовая машинка деп айтады. Үйде арнай әйел адамдар бар, үйде тігетіндер. Олардың машинкалары осында ерекше болады. Бұл жай ғана қалың емес матадан тігуге болатын машинкалар. Ал мынау енді жаңағы цехке арналған ұзақ уақыт қосуға болатын жұқа матадан қалың матаға дейін тігуге болатын машинкалар, арнайы машинкалар. Киім тіккен кезде, мысалға, әр мата әртүрлі характеристика береді. Бір маталар тез ыдырап кетеді. Сол маталар ыдырамас үшін оверлокпен тігеді. Оверлок деген маталар тарқатылмас үшін, но машинка сол жаңағыны орындайды. Бұл машинаның қуаты өте жоғары болғаннан кейін, біріншіден бұл машинкаға отыру үшін кез келген тігін мастерлер қауіпсіздік ережелерін білуі тиіс. Осында маска, каска не? Жоқ, бұл машинканы отырған кезде тоқ ұрмас үшін, сосын бұның жаңағы қуаттылығы керемет. Тіккен кезде байқап не қылмаса, қолды жүргізіп өтіп кетуі мүмкін. Өзің тәжірибемде біраз уақыт қолдарымды тіккен кездерім болды. Тырнақтарды сындырады, етіңді тігіп кетеді деген сияқты. Сондай болмас үшін қауіпсіздік ережелерін білуі тиіс. Өте орынды. Ал мен жаңа цехіңізбен танысып өттік, цехіңізді көрдік, ішіндегі жұмысшыларыңызды көрдік. Жалпы осы цехта қанша адам жұмыс жасайды, олардың атқаратын рөлдері, сізге көмекшілеріңіз бе, олар керек пе сізге, әлде өзіңіз үлгересіз бе деген сияқты. Әрине керек. Біз енді алда үлкен мақсат қойып жатыр ғой, дамытамыз. Жаңадан ашылғаннан кейін әлде де алда үлкен костюмдер тігеміз, үлкен сахнаға жаңа костюмдер шығарамыз, әртістерді киіндіріп деген сондай талап қойып жатыр басшылық. Сол себептен бізге әлі алда адамдарды аламыз. Екі мастеріміз бар, тігін мастері. Бір костюмеріміз бар. Өзім жаңағы закройщик дизайнер рөлін атқарам. Бірге бір команда болып жұмыс істейміз. Әншінің, бір артистің образын, сахналық образын жасап дайындауға қанша уақыт кетеді? Ол киімнің үлгісіне байланысты. Егер образы қиын болса, енді біз үшін қиын ештеңе жоқ қой. Дегенмен ол бірнеше күнге созылуы мүмкін, ал бір костюмді қолөнерсіз жай костюм болатын болса, әшекейлеусіз, ол бір 3-4 күнде болады. Жұмысты қалай бастаймыз? Эскизді саламыз, ойымды көрсетем, әртісіміз бар деп айтайық, е, мысалға. Эскизімді салдым, сосын біздегі Астанадағы бар магазиндерді аралап шығам. Маталары бар, фурнитурасы бар, есептеп жазамын. Және қандай мата керек екен? Қандай мата қажетті екенін осында кесіп, бағасын жазып, дайындап көрсетіп берем. Оны көрген адам матасын ұстап, формасын көреді дейсіз ғой. Енді алда қазір қойылған мақсат, ол жаңа Астана сазы фольклорный ансамбльге қазір эскиздер дайындап жатырмын. Бұйырса осы жұмыстарымыз алда. Бұл эскиздер. Бұлардың ертең маталары дайындалады. Бұлардың маталары дайын, бекітілген, келісілген, түсі де, үлгісі де, бір-біріне сәйкестігі де бәрі дайын. Мынау біздің костюмерныйымыз, біздің қоймамыз, біздің қазынамыз десе болады. Неше түрлі костюмдер бар. Сіздің жасаған дүниелеріңіз осы жерде барлығы, иә? Мен де жасағаным, маған дейінгі жасалған киімдер де бәрі осы жерде. Ол қазақ концерттің жалпы киімдері. Бас киімдер. Бас киімдер, образы толық костюм. Солистердің киімдері, ар жақта спектакль «Қыз Жібек». Әр қойылымыға өзіне дайындап тұрмыз. Иә. Әр жиналып, бірыңғай таза болып, ілініп тұрады осылай. Керек кезде аламыз да кетеміз. Міне енді біздің костюмдер жалпы осы. Менің ойымша, сіздің мінезіңізге қарай, сіздің көңіл-күй, позитивті көңіл-күйде жүретініңізге қарай, сізге бір костюмді ұсынсам, кигізіп көрсем деп ойлаймын. Қалай қарайсыз? Кімді көрттірсіз мені? Сізді енді шынды керек таша баланы сізге киіндіріп көрсем бе деп ойлап отырмын. Көрейік, қызық болсын.
Міне енді. О, не деген керемет. Ұнайма сізге? Өте қатты ұнап тұр. Сіздің мынандай шеберлігіңізге қарап, әр актерға мықты образ таңдайтыныңызға күмәнім жоқ. Сіздерге де рахмет, келгендеріңізге рахмет. Сіздің топқа шығармашылық табыс тілейміз, сізге де алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Құрметті көрермендер, осы шығарылмаса, астына комментарий жазыңыздар, лайк басыңыздар, каналымызға жазылыңыздар. Және де келесі шығарылымды күтіңіздер.